Зейнеткерлердің өмір сүру ұзақтығын ұлғайту, денсаулығына жақсарту және қарттардың бос уақытын тиімді өткізу. Алғадағы белсенді ұзақ өмір сүру орталығының мақсаты осы. Бұл жерде егде жастағылар үшін қызықты ең басты бос уақытын пайдалы өткізуге мүмкіндік бар. Дене тәрбиесі, қолөнер, шығармашылықтың түр-түрі бар. Белсенді өмір сүру орталығы әзірге ресми ашылмаса да қазан айынан бері келушілерді қабылдап бастады. Осы уақыт аралығында ондаған ақсақал мен қариялар түрлі үйірмелерге қызығушылық танытқан. Бәрінен бұрын психолог пен арт-терапияға келушілер көп. Кейбірі қолөнер бұйымдарын жасайды, дене шынықтырумен шұғылданады. Уақытты пайдалы өткізуге бар жағдай жасалған. Біздің алғамызда осындай зейнеткерлерге орталық ашылып қойған екен. Мен қуаныштымын, төрт күн келіп жүрмін, арасында массаж алып атырмыз. Бұрын үйде немерелерін етіп өзімді қарамайтын едім, енді орталыққа рахмет, ұжымға рахмет, осылай зейнеткерлерді ойлап, осындай центр ашып қойғанына мықты қуаныштымын. Кешеден бер қыздармен танысып атырмын, кеше енді мерамға мереке қарсаңында чайпетия ұйымдастырып сол қыздармен бірталай сырласып жақсы отырыс болды. Орталық жұмысы қарт адамдарға денсаулығын күтуіне көмек көрсетуге, қолайлы және кедергісіз орта құруға, оларды қоғамдық өмірге тартуға бағытталған. Мұнда аға буын өкілдерінің барлық тілектері мен мүдделері ескерілген. Тиімді орта қалыптастыру үшін барлық жағдай жасалып, қажетті құрал жабдықтармен қамтылды. Белсенді өмір орталығы егде жастағы зейнеткерлерге арналған. Бұл жерде жаттығу залы бар, әртүрлі емдік массаждар бар, вакуумдық, классикалық және банкалық массаждар бар. Сонымен қатар цифрлық грамота бар, информатика кабинеті және қолөнер кабинеті бар. Егде жастағы адамдар өздері топқа бөлінген, бірінші, екінші смен деп, өздерінің бос уақыттарын бізге келеді. Мектеп сияқты кешікпей өздерін уақытмен келіп сұралынатындай жағдай болады. Орталық тұрғындары қайырымдылық шараларын ұйымдастырып, игі істерден де кенде қалмайды. Біздің апаларымыз өздері қайырымдылық қорын ұйымдастырды. Тікен заттарын сатып, сол ақшаға әртүрлі жанұяларға көмектеседі. Осы тәуелсіздік күніне орай бір жанұяға өздері барып көмектесіп келуге отыр, тағамдар алып, керекті құжат киімдерін сатып алып көмектесейін деп жатыр. Қызықшылықтары өте мол, белсенді қатысып жатыр. Процесі жақсы, уже өзгерістері көрініп жатыр. Әжелердің керекті үйренген заттары бар өздерінің, кім тоқиды, кім информатикаға үйреніп, почтаға өздерін шетелде тұратын балаларына жібереді. Сонымен қатар олардың аяқтары кейбірлерінің буындарына жақсы болады. Ақшындап келген әжелеріміз қазір билеп секіріп жүр. Алғадағы бұл орталыққа 60 пен 88 жас аралығындағы 90-ға жуық қарт келіп, уақытын пайдалы өткізіп келеді. Нұрболат Тошжан, Николай Сырбов, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.